Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Ереке. Достар, бүгінгі видеода біз ID ерекше аккаунттарға обзор түсіретін боламыз. Сендерден тек поддержка және видео басталмай тұрып каналға лайк басып, тіркеліп кетіңдер. Бірінші аккаунтымыздың ID осындай, бірден сегізге дейін. Так, міне, так, б жақсы аккаунт сияқты былай. Так, өте керемет, база жоқ, набор бар сияқты. Аккаунтында 65 левел, 12 320 лайк бар екен, өзінің гильдиясы бар екен, Мами Ева Тим дейді. Так, регион English дейді. Просмотр, так, солода всего матчей 253, побед 69, киллы 835, хедшот 14. Зажиммен ойнайтын сияқты, бауырымыз, көрініп тұр, бүкіл пропуск алып келе жатыр екен. Так, аккаунт, бесті сегіз рет жазамыз. Так, так, міне, біз разработчик сияқты бұл. Былай қарап тұрсаң, 30 күн бұрын кірген, бірақ медалін а, жоқ, медаль, база жоқ, тастап кеткен екен. Заброшка аккаунт. Гильдиясының мынау очки славы деген ғана құртып тұр екен, былайша әдемі. Бес, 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 бүкілі бес. Так, мына пропусктардың бүкілі бес, 55, 55. Мына жерге де 55 деп жазып қойыпты. Так, всего матчей 64, побед 6, киллы 146, попадание в голову 24. Нормально, нормально. Бізде келесі аккаунт бір общий ID, бірден басталады и бірден бітеді, до конца бір. Бір, екі, сегіз. Так, енді көреміз. О, мынау деген бағана бірден сегізге дейінгі ID-лардың гильдиясының мүшесі емес пе? Походу, сондай сияқты. Мами Ева дейді. Так, ананың аккаунтын көреміз қазір. Так, бұның да гильдиясы Мами Ева Тим, бірақ ана аккаунт бұл аккаунтқа кірсек, че-то кірмейді. Походу, банға кеткен, либо білмеймін. Короче, аккаунттың доступын удалить етіп жіберген шығар мүмкін. Бізде келесі аккаунт, әрине, екіден басталады. Так, мінекей, 14 левел екен. Походу, мықты емес аккаунт сияқты. Былайша ID ғана ерекше, басқа түгі жоқ. Міне, ID екі, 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 сегіз рет. Так, онша көп ойнамаған деп айта алмаймын енді. Всего матчей 119 екен, побед 1. 119 катка ойнап, бірақ победа алған, бірақ килл 104. Молодец, базар жоқ, мықты, мықты. Ең соңғы аккаунтымыз бізде, так, үш болады. Так, қараңдар до конца. Мінекей, бұл кореец па, японец па, қытай ма, сондай сияқты. Короче, былай қарап, алтыншы левел, нөл лайк, бірақ хип хопта ойнаған, базар жоқ, 21 медаль жинаған хип хопта. Так, заброшка аккаунт, бұл да көп ойнамаған, 39 катка ғана ойнаған екен тек. Былай ерекше түгі жоқ, тек ID және де мына пропускта ойнағаны. Все, всем давайте, келесі видеода тағы қандай ерекше аккаунттарды көрсетейін, комментарийға жазып кетіңдер. Сендерден тек поддержка, мен шығарып отыратын боламын. Всем давайте, удачи.